Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев бүгін премьер-министр Асқар Маминді қабылдады. Үкімет басшысы қазіргі әлеуметтік-экономикалық ахуалмен халықтың әл-ауқатын арттыру бойынша қабылданған шаралар жайлы баяндады. Қазіргі таңда құрылыс саласының даму қарқыны 13%-ға жуықтаған. Сауда 7.6, байланыс және көлік салалары 5%-ді көрсетсе, өңдеу саласының көрсеткіші де тәп-тәуір 4.4%. Экономикадағы ахуал жалпы жаман емес, дегенмен 100 нақты қадам ұлт жоспарының орындалмаған тармақ да бар. Елбасы осы бағыттағы жұмыстарды ширату қажеттігін тапсырды. Еліміздің экономикасының тұрақты дамуда 2019 жылдың көрсеткіштері бойынша экономиканың өсім қарқыны 4.5% құрап отыр. Негізгі драйверлер құрылыс саласы, көлік саласы, сауда, байланыс осы салалардың бойынша экономика қазір өте жоғары көрсеткіштер. Өткен жыл белгілі болды. 4.5%-мен аяқтадық. Мынандай жағдай да жаман емес. Енді биылғы жылды болашақты ойлау керек. Жоспарлар бар. Біздің ана ұлттық бағдарлама бар да, 100 қадам деген. 100 қадам. Соны қайтадан қарап, орынбағандарын орындау керек. Қай жерде экономика өседі, қай салада өседі, қай салаға көңіл бөлуіміз керек, қай жерге инвестиция тартуымыз керек. Соны ойлап, мына жылға бір жеке бағдарлама жасау керек.